Ресей экономикасының түрлі саласында 5 миллион маман жетіспейді. Орталық банк бұл елдегі ең өзекті мәселеге айналғанын хабарлады. Ал Жапонияда кадр тапшылығы цифрландыру процесін тежеп отыр. Германияда да осыған ұқсас жағдай. 2035 жылға қарай бір ғана Бавария өңірінде 400 мың маман тапшы болуы мүмкін. Тақырыпты Шартара Байдарында әріптесім Жұлдыз Атагелдиева жалғастырады. Қайырлы кеш, Жұлдыз. Қайырлы кеш. Жа атап өткен елдердегі кадр тапшылығының себебі неде? Қайрат, мысалы, Жапония мен Германияда бұл халықтың қартаюы болса, Ресейде өзге де себептер бар, ол туралы бірер секундтан кейін айтам. Ресейлік кәсіпорындардың 70%-ында білікті маман тапшы. Бұл орталық банктің баяндамасында белгілі болды. Әсіресе ауыл шаруашылығындағы жағдай күрделі. Бір жыл ішінде саладан 200 мың маман кетіп қалған. Өйткені жалақы төмен. Ал жоғары оқу орындарда осы сектормен байланысты мамандықтарды таңдайтындар азайған. Себебі жастар ауылдық жерде емес, қалада жұмыс істегісі келеді. Көрші елде тұрғын үй коммуналдық шаруашылығында да маман тапшылығы 50%-ға жеткен. Қазір Мәскеуде көше сыпырушы 60 мың рубльде алады. Бұл біздің ақшамен 300 мың теңгедей. Ал мұндай ақыға көбі келіспейді. Өйткені қара жұмыстан көрі тауар жеткізуші сияқты табысы жоғары іспен айналысқанды жөн санайды. Расымен Мәскеуде тауар жеткізушілердің жалақысы жақсы. Ал жаңа жыл сияқты мерекелер кезінде олардың айлығы тіпті 150-200 мың рубльге дейін жетеді. Естественно, это вызывает потребность дополнительных кадров. Коронавирус пандемиясы басталғаннан кейін электронды сауда қыза түсті. Бұл жүргізушілер, жеткізушілер, қойма жұмысшылары сияқты мамандарға сұранысты арттырды. Осылайша логистика басқа салалардың кадрларын өзіне көптеп тарта бастады. Кадр тапшылығы Германия ішінде өзекті мәселе. Былтыр елде 570 мың жұмыс орны бос болған. Енді дәрігер, инженер, сәулетші, IT және білім беру саласының мамандары жетпей жатыр. Оған демографиялық ахуал себеп. Германия халқы тез қартайып барады. Жұмысқа қабілетті жастағы тұрғындарға қарағанда зейнеткерлер көбейген. Мұның бәрі елдің экономикасына салмақ салып отыр. Алдын ала есептеулер бойынша биыл кадр тапшылығынан немістері 46 миллиард евро шығын көру мүмкін. Ал 2027 жылға таман оның көлемі 74 миллиард евроға дейін жету ықтимал. Сондықтан сарапшылар бар үміт мигранттарда дейді. Билікте түйткілді шешу үшін шетелдік мамандардың елге келу ережелерін жеңілдетуді қолға ала бастады. Біздің компания интернеттегі контентті бақылап, композиторлар мен авторлардың құқығын қорғайтын бағдарламалар жасаумен айналысады. Қызметкерлерімізге ыңғайлы жұмыс кестесін, тегін тамақ, кеңсеге қатынау үшін велосипед ұсынамыз. Бізге жақсы мамандар керек. Жапонияда да демографиялық мәселе ушығып тұр. Мұнда да қарт кісі көп, содан жұмыс күші тапшы. Әсіресе IT мамандары жетпей жатыр. Бұл цифрландыру процесін тежеп отыр. Сондықтан мұнда шетелдік мамандар көбейіп келеді. Сырттан келген қызметкерлердің саны алғаш рет 2 миллионнан асты. Жалпы күншығыс елінде 2040 жылға таман еңбекке жарамды тұрғындар саны тағы 20%-ға қысқарып, жұмыс күші тапшылығы 11 миллион адамнан асады деген болжам бар. Әсіресе құрылыс, көлік және денсаулық сақтау саласында білікті маман жетіспейді деген күдік басым. Менде бар ақпарат осы. Қайрат, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет ақпаратыңызға, Жұлдыз. Одан әрі жалғастырамыз.